18:30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасынын түп чыгарылышы студияда Фанис Камал Хайырлы киши. Бүгүн бул ачык темалар хакында кыскача. Россиянин түзүлүш министри орун басары Татарстан аларга эмне деп билген чыкты. Жылы коллегия отурушунан Файгил Бадыровдун репортажы. Республикада балалар бакчаларына абонент төлөөн кабаттан карарга жыйналар. Намного лучше будет и дешевле, и короче. Квитанциядагы суммалар өзгөрөр мү? Гүзел Алимова репортажында. Этне үлген деп билеп күмөп койгондор, лекин ул кабрине козуп чыккан. Сделала этот обезболивающий и снотворный. Хужасыз эт менен байлы гыйбраттуу окуя турунда Илдар Сафиуллин. 2018 жылда Татарстанда 2 миллион 403 мың квадрат метр тұрақ қолданылышқа тапсырылашақ. Бүгін бұл хақта түзіліш һәм тұрақ коммуналь хужалық министрлігінің йыллық коллегиясында хабар еттілер. Ипотека кредиті бойынша барлығы 6 мың фатир сатып алынғаны. Бұл ұзған ел білен шағыштырғанда 25%-қа көбірек деген сөз. Әмәне түзілішке ақша кіртіп, ярық тағарақ алдында қалғандар һәм тұрақ мерекшілері ширкәті көрсәткен қызметлер бойынша жетішсіздіктер көбәлі. Башқа төбәкләрге өрнек болғаны парк скверларыны түзікләндіру тармағында да Сой урыннар жетерлік, түзіліш тармағындағы оңышлар һәм быйылға қойылған мақсатлар хақындағы сюжет эфирге әзірләне, біз аны сізге келіп жетуге тәқдим етерміз. Алабуға бүгін утсыз қалды. Түш уақытында шәһәрдегі 70 мыңнан артық кіші электр энергиясынан мәхрүм етілі. Ол Алабуға мақсус иқтисади зонасында да үзілген. Шул есептен 65 социал объектта да. Бірінші фаразлар бойынша тойма 2 подстанциясында қобызу сөндіру механизмі іштен шыға. Энергетиклар мұны температураның түбен болып, хава дымлылығының жоғары болуы білен аңлатты. 2 сағат ішінде қолданушыларға от берілді. Татарстан текшеру комитеті Қазан өзегінде балаларға тошланған суғбай әтлер үші бойынша текшеру өткере есігізге түшіребіз. Бұл қал 16-шы ғимбар күніне келіп шыққан еді. Ярты сағат ішінде Қазан өзегінде әтлер үйірі 4 баланы толы. Аяқ құлларында тирен жерәхәтлер үздеріне де зиян келген. 9-12 яшілік балаларының стадионға футболға барулары бұла. Әтлер тошлануы нәтижесінде 2 малайны түрлі жерәхәтлер білен республиканың клиник балалар сырқауханасына зоталар. Текшеру барышында Қазан башқарма комитетінің урам әтлер тұту бойынша жауаплы қызметкерлері үшіне бәйе беріліп дейділер Татарстан бойынша текшеру комитеті идарасында. Бала бақшаға ауырып, я болмаса башқа жидди себеплен юрмейкен абонент төлеуін кеметірге жиналар ол қабаттан саналырға мүмкін. Бұл президент Рустам Миннеханов қошуы бойынша ішлене һәм көптен күтілген енді яңалық. Әти әнелер әлге мәселе бойынша еш мұражағат еткен еді. Өзгеріш қайшаны кірерге мүмкін соң не рәвішлі һәм аны әти әнелер өздері неше қабыл етті толырақ Гүзел Әлимова. Зияны Якушина екі ұл үстіре сабылары екісі де бақшаға ерей. Салы сонма жила, 7 мінге яқын. Перерешет ясарға тиішлер, балалар көп ауыры. Бақша үшін түлеу екі іліштен тұра, абонент түлеуі орташа 2 мінге арым, хәм тұқлану үшін 500-ден артық. Бірінші ілішіне әти әне сабыы учреждениеге барса да, бармаса да түлей. Бала ауырып, я болмаса башқа себеплен бақшаға ермегенде не ішін абонент түлеуі кеметілмей. Мұның бойынша бәхәс енді көптеннен қойра. Республикада әлігі мәселен лехал етерге жиыналар. Ішші тіркен болдырылған. Абонент түлеуін кеметуінің іштірлі варианты қорала. Бұл президент құшуы бойынша үшлені абонент төләуін өзгірті мәселесін біз әте әнелер комитетлары жәмәғатшілік білен біргәліп қалитерге олейбіз. Бала 10-14 қам 21 күнгі қадыр жетті сәбәп болып, бақшаға үрмегенде абонент төләуін нешік есәплерге, шығымларына кім қапылар, барсында үйренерге керек. Бұл яңалықны әте әнелер шатланып қабыл етті, істәуіне мәселенің ел ақырына қадар хәл етілуі ықтимал. Әйбәт болыр еді, ауырған шақлары да бұла әбар-бір түлерге тұры келе. Бұ яңалы кіртілсе, нашар болмас еді. Көпке яқшырақ бұлашақ, арзанырақ. Тағын бір яңалық, ғынбардан балалар бақшасына әті әне түлеуі орташа 100-ден 2 сумға қадар артқан. Үш ештен 7 ешке қадарғы сабылар ері тұрған 10 сағат ярым үшлеуші балалар бақшаларында түлеу 120 сумға көбірек. Нәрсе білен бейленген, бұл бірінші шыратта мінәшуші тұқлану продуктларының бейлері арту білен аннансың, мінәшуші балалар бақшаларында бола тұрған, қолданышта бола тұрған таварларының бейлері арту білен әлбетті кіші қызметкерлерінің, бұл енді біздің тәрбиешілер,
әйтерге керек тәрбиешілен ердемшілерінің қызмет құқылары арту білен бейленген. Шолық вақытта компенсациялар соқлана, оның үшін бюджеттан 1 миллиард ярым ақша бөліне, әтиенілер түлеуінің 6 миллиард көлемінде болуын есепке алсаң, әр 4-ші сум компенсациялана деген сөз. Ол бірінші балаға абонент түлеуінен 20, екіншісіне 50% көлемінде. Иш хайманнан да көбірек балалылар есе бақша үшін ярты бейенігіне төлей, социал яқлау бөліклеріне документлар тапшырып, кірімге қорапта компенсация оларға бұла. Гүзел Әлімова, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Балалар бақшаларында тотар тілі қолашақ ма? Бүгін бұл сұрауға да ашықлы кірттілер Татарстан мәғариф министрінің бірінші орын басары Илсур Хадиуллин сөздеріне қарағанда оңай үйретінің формасығына біраз өзгертілі. Тотар тілін үйрету юққа шыға деген сөз түгіл. Бұл бары тек федерал стандарттар қысаларында әйтерге керек әзірек өзгеріш кертіп, башқа формада үйретуіне құплауғына деген сөз. Чөнки өзгерішсіз болмай, өзгерет шындай, біз барыбір юғалтмасқа тиіш. Бүгін Федерация Советінің социал саясат бойынша комитет рейсі Валерий Рязанский Қозанның жемағат тәртібін соқлау бойынша бірнеше пунктында болды. Республикада ерікті халық дружиналарын ұйыштыру тәжірибесі білен танысалар. Түрлі түбектегі іш алымларын үйреніп, бірлестіріп, федерал законларын комилләштіруге де ниетлілер. Татарстанда қазір 1500 халық дружинасы бар, оларға 20 мыңнан артық кіші кіре. Россия лидерлары конкурсында Татарстаннан 5 кіші қотнашашақы бұтырда Татарстан президенті аппараты жетекшісі Азғат Сафаров әм Татарстанның бош федерал инспекторы Ренат Тимиржановның ярым финалға шығушылар білен ұшырашуда қабар еттілер. Финал февральда Сочида өтешек. Жүңішілерінің Татарстан президентінің кадрлар резервіна ілігі мүмкінлігі зор. Идара үлкесінде білімлі кадрлар әзірлеу қам сәлетлі еш жетекшілерге ердем көрсету Россия президентінің стратегик тәқдимі. Россия лидерлары конкурсы да шул юнәлі штаге дәулет программасының мөһим өлеше. Бүгін Россияның жемағатшілік фикірі фонды яңа сұраштыру нәтижелерін иғлан етті. Социологлар 53 түбекте халықтан сұраштырулар өткерген. Әгер де сайлау бұл жолда болса, кім үшін тауыш берер едіңіз? 66% сұраштырылушы Владимир Путин үшін деп жауап берген. ЛДПР-дан кандидат Владимир Жириновский білен КПРФ-тан Павел Грудинин үшін 6% халық тауыш берген мүмкін. Ксения Собчак үшін 2%. Жемағатшілік фикірін үйрену 13-14 ғинварда 100-ден артық тұрақ пунттауыза 1500 кіші сұраштырылған. Татарстан Россияның 100 ең яқшы табары конкурсында лауреатлар соны бойынша ең яқшысы болып танылды. Бүгін конкурсының жеңушілерін республикадағы ең юғары дәрежеде қызмет көрсетушілеріне Қозан ратушысында бөліклерділер. Россияда Татарстанның 56 ұйышмасы белгілеп өтілген. Сәнәғат өсішіне һәм жетіштірушілерге ярдәм ету ил жетекшілігі қойған бұрышларының бірісі. Импортны алыштыру көлемін арттыру, илнің иминлігін, бәйсіздігін нығыту да Россия президенті Владимир Путин башлангышы. Конкурста продукция техник юнәлішті жетіштіру номинациясында ең алдыңғылар орасында Таиф жәмғияті де бар. 10 яшлы қызларының тұрмышын хостын өске кетірген юл халекетлері уникал операциялар ясалмаса, бірсі ояқсыз, екіншісі қолсыз қолған болыр еді. Республика табиплары шердекләні біткен, сүйе көзілген қон тамырлары, сіңір хәтті нервларыны яллый. Бұл хақта олар үміті барлығын біліп, оңышлар көзге көріне башлағашқын айты. Қызлар екісі де шалыдан оларыны тұрмышқа қойтарған алтын қолды табиплар білен Гүзел Алимова ұшырашты. Ашық тіслер, шешеклер, хам өзләрі яши тұрған үй. Бүгін енді Алисия оң қолына карандашлар алып, рәсім ясарға үйрене. Сначала сложно было держать, потом уже легко. Әбет бошта барсы да үмітсіз көріне. 2017 жылының 21 августа. Она көңілінде мәңгіге қатырды. Жәйеулілер жолында Алисияның қолы үстінен зур ек машинасы. КамАЗ шыққан. Олын кісе біздейлер бошта табиплар. Өзімні қойырға білмедім. Алисияға мәйтем, нәрсе еттірімін, нешік сілерімін деп, өбетінді ғымырға өбетінді олып нәрсін. Қыз кіші, оң қолы. Давай поздоровымыз, мы с тобой. Вот, молодец, молодец. Жилкеден өксүйеклер шердеклене тірсектен остарақ ілішіне қол дейерлігі де йоқ. Әмі табиплар әмітіне үзмей. 11 топқыр операция сағанлар. Костный скелет бұл поврежден. Сүйеклер бүтінлей тузған, сыны біткен, емшақ тұқымаларға да зиян келген еді. Нерв көзенеклері біленде нәрсе екенлігі белгісіз. Тері бүтінлей йоқ, аны башқа орынан кесіп алып қапларға тұры келді. Сейчас захожу на костыляр.
Не хочется без них ходить. Зале ісе бүгін енді таяқлардан башқағына егіріп ирігі қиылана. Әліге ісе аяғында Илизаров аппараты. Мұнда да 2016 елінің жейіндегі қытышқыш авария сәбәпші. Аяқ 180 градусқа бұрылған болған. Боланы шардылар машинадан. Тізден табанына қатлы тересі юғыш. Мені аяқ иттегіне көрінейді мені. Ел ярым ішіндә жиде операция һәм бүген инде ул ике аягында да басып йөрергә мәтләнә. Республика клиник балалар хастаханәсе хирурглары Шаллыдагы хезмәттәшләренә рәхмәтле. Работали травматологи, которые пошли на громадный, но оправданный риск. Ике очракта да Шаллы табиплары беренче карашка яса булмастай операциягә алана. Аяк кулларын саклап калалар, беренче ярдәм анда күрсәтелә. Аннары инде Казанга күчергәч безнең табиплар кушылды. Әлі олар табиплар күзәтуінде тірнәкләндіру курслары ұзалар. Әлі сенің яқынлары федерал медицина өзәгінен жауап күті. Ол тірсәктен бігілі башласын үшін, де олан оны, онда де омитерге керек. Үзәл Әлімі, Радил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Узған түн православия торавдарлары қошману бәкісіне шымды, шанулар бойынша судан кіші ғынақ хам ауырлардан орынып шығы. Бәкіге әкіргенше митрополит Феофан жетекләген хоч ерішуді өтті, ел сайын дейерлік бұл оқиға қышының ең салқын күндеріне тұр келі. Қошману суықлары бұйылда сіздірді, христианлар бәкіге шымғанда хава температурасы минус 20 еді. Изге деп саналған суға кіре алмаушыларының бұл юланы башқарыға әлі 2 күн уақыты бар. Райфыдағы бәкі әйтик алдағы күндерді біз қатмайшы. Кейф бі кейбет. Исандық саулық тілім. Үзімеді бүтін менім ұқытушыларға, менім ұқушыларға, оларының аналарына, аталарына. Қойры туннан хам итіктен әбігін интернетті ең популяр кадрлар ол Владимир Путиннің қошману бәкісінде құйынуы. Бірінші фотолар твиттерда барлыққа келсе, соңырақ видеосы да шыға. Еланы өтеп, ел бошлығы суға кірі. Бұл селегерді монастыр янындағы елға да бошқарыла. Кремлді айтуларынша Владимир Путин енді бірінші ел қиына. Бұл кадрларға шетел кішілерді бәйе берген, олар президентнің ихтияр күші хам құрыш кібі құлқына суқлануын ешірмей. Бұл діни бейрамға тұра келген мұғжизамы әлі башқа сәбәбі бар ма? Үлген әт қабірден шыққан. Түбен қамылылары мажаралы фильм сценария язарлық халге топ бұлалар. Машина астында қалған урам әтін ветеринарға алып барғаннан соң әтінің мәйтін көмелер. Екінші күнні бақи дүнияға көшкен әт подъездан шығушыларыны қоршалы. Тегі дүниядан қойтқан жанвар вақиғасына Илдар Сафиулин ашықлық кіртірге тырышты. Әлігі әтінің ісімі Зевс құжасы үй ұрамда яшы 29-шы декабрді химиклар проспект аша шығып барғанда оны хәм тағын бір әтінің машина бәрдіріп кейті. Иптәші ауыр жарахатлерден шында ұқ үлі ә Зевсның ояғы имгенген. Болалар аны көріп алып көп қатлайтының подъездіна алып кірәлер. Олалар да ердемге келі. Ветеринар шақырталар. Зевс қабылышырға тілеушілер әйткенше ветеринар әтке йықлатып өтіре тұрған укол қадырға керек деген. 5000 сум болуында әйткен. Көршілер ақша жиша, табиб әтке укол қадай. Шыннан соң Зевсіна көмеп қоялар. Екінші күні ертен сәуіл үйірт янына әйленіп қойта. Әтінің тұрмышқа мәхәппетіне сұқыланмай мүмкін түгіл деп шоярта қалық. Ветеринар есе бізіне түп башына ұтыртты дейлер. Был единственный доступный ветеринар в предпраздничные дни. Бейрам алды күннәр иде. Біз барған Светличок клиникасында ол бірден бір табы бейді. Фамилиясы Камалиева. Әт әйленіп қойтқыш, оңа ердем итуін сұрап, қабат янына бардық. Уақытым юқ деп айтты. Хызметтәші Светланы да бізге болушудан бош тартты. 5000 сум ақшаны да кері қойтармадылар. Ветеринар ісе башқа шәсейлей өткә йықлатып өтіре тұрған укол қадау ұйымда да юғиды дей ол. Мен ауыртуыны баса тұрған һәм йықлата тұрған уколғына ясадым. Әт йықласын һәм шоқ хәлінден шықсын үшін. Әйінде йұрттағы кішілерінің оны көміп қойулары менім ғайып түгіл. Әтіне қоядыр көтеріп барғанларын көрдім, ләкен нәрсе ішілерге тілегенлерін мен қоян білейм. Әділені білдіргенше, мұндай хәл оның іш практикасында бірінші тапқыр. Мұңа қадар оннан зарланушылар болмаған. Жалоб нет, наоборот, очень рады. Такі хороші персонал. Мұндай көңілсіз хәм ғибратты хәлінің төп сәбәбі ол бір-біріңні аңламау. Ветеринар әтке баратик ауырларыны баса тұрған хәм йықлата тұрған укол қадаған болған. Әй, йұртта яшаушылар әтінде башқа бір қашанда уянмай ашақ деп, аны елтіп көміп қойғаннар. Бәхіткә әт жеріне қозып шығалған.
Здесь хазер сифатлы медицина ярдәм һәм йорттагы тәрбия кирәк. Уранда ул аякка басмаячак, бигрәк тә мондый салкын көннәрдә. Эткә ярдәм итәргә теләүче мәрхәмәтле киң күңелле кешеләр экранда күрсәтелгән 40-07-70 номер буенча шалтыратыгыз. Түбән Кама телевидение белән берлектә Илдар Сафиуллин, Илвер Сафиуллина, Яңа гасыр каналы. Һәм без торак коммуналь хуҗалык темасына, ягъни төп темага кабаттан әйләнеп кайтабыз. 2018 елда Татарстанда 2 миллион 403 мең квадрат метр торак кулланылышка тапшырылачак. Бүген бу хакта төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгының еллык коллегиясендә хәбәр иттеләр. Ипотека кредиты буенча барлыгы 6 мең фатир сатып алынган. Бу узган ел белән чагыштырганда 25%-ка күбрәк. Ә менә төзелешкә акча кертеп, ярык тагарак алдында калучылар һәм торак милекчеләре ширкәте күрсәткән хезмәтләр буенча җитешсезлекләр әле бик күп. Башка төбәкләргә үрнәк булган парк скверларны төзекләндерү тормагында да сай урыннар җитәрлек. Ведется по 33 проблемным долевым объектам. Иң мөһим мәсьәлә эшләп акча түләп алданучылар аларга ярдәм итү өчен аерым фонд төзелә. Ул якын көннәрдә эшли башларга тиеш. Бу яңалыкны бүген төзелеш министры Ирек Файзуллин җиткерде. Фонд барлык проблемалы объектлар буенча үз эшен алып барачак. Работа в этом направлении продолжается. В ближайшие дни будет создан правительством фонд, который будет координировать всю работу по этим объектам. 2017 елда Татарстанда барлыгы 6 проблемалы объект кулланылышка тапшырылды. Изеннән артык кеше фатирлы булды. Хәзер 33 шундый йорт контрольгә алынган. Үз фатирларын аннан 4000-дән артык кеше көтә. Соңгы 10 ел ичендә республикада 111 проблемалы йортны төзеп бетерәләр. Намусыз төзүчеләр аркасында алданган кулланучыларны яклау өчен Владимир Путин төзелешкә акча кертү системасыннан проектлы финанслауга күчү бурычын куйган иде. Сейчас законодательно установлены дополнительные гарантии для участников долевого строительства. Определены новые требования к страховым организациям, заключающим договоры с застройщиками. Но мы с вами видим, что существующих мер, к сожалению, пока недостаточно, чтобы предотвратить риски незавершенного строительства и надежно защитить права граждан. Торак коммуналь хуҗалык тармагында халыктан иң күп шикаятьләр торак милекчеләр ширкәте эшчәнлегенә карата килә, әмма коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түлиләр. Уңай үзгәрешләр капиталь ремонт, аварийле торактан күчерү һәм электрон түләү системасының нәтиҗәле эшчәнлегендә күзәтелә. Яңа программаларда ярдәмгә килә. 2017 елда Павлы Тилгән яңа программа нигезендә республиканың 7 районында бакчачылар җәмгыятьләрендә су резервуарларын, су күтәрү насосларын яңарту, артезиан кюлары, көнкүреш калдыклары контейнерлары өчен павильон мәйданнары төзүчеләре башкарылды. Агымдагы елда бу юнәлешкә 150 000 сум күләмендә талан акча каралган. Елга нәтиҗә ясап, ял урыннарын территорияларын төзекләндерүгә дә тукталдылар. Бу проект иң беренче булып Мәскәүдә башлана. Россия төбәкләре арасында аны беренче булып Татарстан күтәреп ала. Һәм безнең бу активлыкны Мәскәүдә дә күрәләр. Рәсәм Миңнеханов Россия күләмендә городская среда иҗтимагый проектының җитәкчесе итеп билгеләнде. Чөнки бу ил төбәкләренең уңышлы үсеш үрнәге булып тора. Татарстанда 2017 елда 68 яңа ял итү зонасы барлыкка килде. 2018 елга тагын 57 яңа объект планлаштырылган. Татарстан бу тармакта күп төбәкләргә үрнәк, әмма эшләп бетерәсе мәсьәләләрдә Есть определенные требования к пандусам. Иҗтимагый пространстволар булдырганда пандус, кыймалар, бордюрлар монтажына карата билгеле бер таләпләр бар. Әлеге кагыйдәләрдән чыгып, үлчәмнәр, борылыш радиуслары һәм башка детальләр исәпкә алынырга тиеш. Чөнки дөрес проектланмаган урында кемдер зыян күрсә, җитештерүче проблемага юл ачак. 2018 елга яңа бурычларны Татарстан премьер-министры Алексей Песошин җиткерде. Создание комфортной среды обитания и жизнедеятельности человека, сбалансированное территориально-пространственное развитие, конкурентная инфраструктура, повышение инвестиционной привлекательности, строительные и жилищно-коммунальные отрасли, дальнейшее их развитие на основе передовых технологий. Айгүл Бадретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бюджет акчасын максатчан кулланмыйча әрәм-шәрәм иткән җитәкчеләрне җавапка тартырга ришвәт белән тотылучы дәүләт эшлеклеренә Татарстан прокуроры төрмә белән янады. Кризис чорында билләрне буарчак һәр тиен исәптә булырга тиеш. Шуңа да министрлык ведомстволарда тикшерү уздырылачак. Бу хакта бүген республика прокуратурасының еллык коллегиясендә сүз барды. Республиканские министерства и ведомства обошли многочисленные учреждения, фондами, предприятиями, осуществляющими финансово-экономическую деятельность без контроля и руководства. Серьезную озабоченность у нас вызывает законность расходования бюджетных средств на различные формы поддержки предпринимателей, сельхозпроизводителей, выполнение республиканских и федеральных программ, раздачу различных субсидий. Прокуратураның еллык коллегиясендә президент Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул соңгарыда Россиянең берничә шәһәрендә яшүсмерләр белән булган җинаятьләрне күздә тотып, эшчәнлекне арттыру кирәклеген ассызыклады.
Второе событие, вот первое событие, Пермь, Улан-Удэ. Конечно, это значит, где-то мы что-то не дорабатываем. Важно совместно с уполномоченным по правам ребенка осуществлять координацию работы всех задействованных органов власти и организаций республики в реализации разработанного комплекса нового плана. Янгын тұрмышларын көмірге елендірі Васильева бестесінде ешевші Кирюхин нарғайлесіне зұр қойға келді. Екі қотлы ағаш жұртлары яны біткен. Бар меліклері, ақша һәм документлары ұт ішінде қала. Биш айлық ұнықларын юрғанға түріп кіне алып шығарға үлгірелер. Хазір Кирюхин нар мұншеда ешерге мәжбүр. Мәрхәметлі кішілерден ердем күтелер. Где кирпичные стены, вот так вот у нас начинался большой зал, мы отстроили. Там кухня и сам блок. Где печка была? Күмірге иленген йорт мағжиза білен исен қолған шыршы. Бір күнілік береді тұрмыш гүрләген ескертіп тұра. Хазір исе барда күлге ұшқан. Янғын 18-ші ғынвар иртесінде келіп шыға. Күмірләрі бүгінде пысқи. Хуже ерек исе үкініштен сықыры. Йора мағынын білсе де, гараждағы машинасын автозапуск білен қобызған бола. Никогда не ставил. Бір қойшанда машинамны гаражға қойғаным юқ еді. Білмем, нешлеп кірткенмендер. Машинаны гаражда вақытта автозапуска қойырға ярамай деген сөзіне ішеткенім бар едінде. Янғын шыннан шыққан. Күрешек көресең. Вячеслав шартлаған тауышлар іштіп гаражға егіріп кіре. Анда кірсе машинаға от қапқан болан. Ерт қожасы бір недашларға үлгірмей. Ялқын тез арада гаражны билап ала хәм йортқа көше. Кирюхиннар Васильева бестесіндегі екі қатлы оғаш жұртларын түзу үшін Қозандағы үш бөлмәлі фатырларын сатқан бола. Ғайләді 5 кіші, анықлар индикетіға бары 5 ай. Күндізлерін мұшада яшылар, әкешін дұлсары уақытлыша тәғдім еткен бөлмәге қайталар. Вячеславның қатына Марина камераға бітінлей сөз айталмады. Әлігі уақиға оның үшін ояз күнні яшын суққандай бола. Ғайләді тіп оқша ішләуші де ол. Ғайлә башлығы Вячеслав шикер ауруы һәм юғары қан басымынан интіге. Остались, как говорится, без жилья. Как говорится, была крыша над головой и нету. Кирюхиннар йортлары именетләштерелмәгән, компенсация булмаячак. Бар булган акчалары һәм документлары ут ішінде қалған. Хәзер мәрхәмәтле кешеләр ярдәменә өметләнәләр. Оларға вакытлыча яшәп тору урыны тәкъдим итә һәм ризык, кием һәм башка көн күреш кирәк яраклары белән булыша алучылар 8904-669-7499 номерына шалтыраталар. Акча белән ярдәм итәргә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Әріге мен ашулар еді, оңышлар сізге. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Сдан в эксплуатацию административный корпус. Четвертый этаж выделен под общежитие для работников Казанского химического завода. 1600 сотрудников «Казаньоргсинтеза» получили квартиры в новом жилом комплексе. «Казаньоргсинтез» – 60 лет лидерства. Распродажа нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2018». Финал 24 января в КРК «Пирамида». Гости конкурса – Вячеслав Зайцев и Тимур Родригес. Билеты на сайте kassir.ru для аудитории 12+. Не пропустите распродажа в «Азино Авто». В январе автомобили «Лада» 2017 модельного года с выгодой до 65 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль на новую «Лада». «Азино Авто». Минская 1. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Габдулла Кариев и Семендеги Татар Дәулет еш тамашачы театры тиздән сезнең өчен яңа бина ишекләрен ачып җибәрә. Әкият башлана. Куп санлы тамашачылар сырауы бойынша Салават Фатхадиновтан истеме концертлар. 28-29 ғынвар филармония. Ришат Тахватуллин. Яңа концерт программасы. 5 февраль шестай, 8 петрэш, 9 болық бестесі, 10-сы 11 трэші, 13-ші шығырдан, 14-ті урмай, 17-сі урысу, 18-сі қондра, 20-сі Магнитогорск, 22-сі 23-ші ушалы, 24-ті Аскарова, 28 февраль 1 март октябрьский, 2-3 март Туймазы. 6+.
Мин Рафина Ганиулина, сезны 27 январ көнне концертымда күтіп қалам. Қазан филармония. Үстеме концерт 20 январ Мирный бистесі. 6+. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, йылмайырга, биергә, ушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганечесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Бары тик январь аенда ош бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне көншығышта аязучан болотлы хава, температура -13 градус. Шимбе көнне хава шартлары бераз үзгәрә. Антициклоны циклон алыштыруга ашыга, моның тәсирендә температура бераз күтәрелә, төньяк көншығышта -14 градус. Татарстанның төньяғы, әгерже Минзәлә Менделеевскийда аз болотлы хава саклана, көне көншығышта орташа тизлектә жел. Якшәмбе көнне кайбер районнарда яуын-төшемнәр көтелә. Төнге сәгатьләрдә көчле кар явачак. Температура да шактый күтәрелә. Ә шимбе көнне төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балтачта аз яуын-төшемле һава торышы көтелә. 13 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә кар явачак. Температура бераз күтәрелә, -11 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда аяз һава. Шулай да бераз яуын-төшемнәр дә булачак. Кара жерге кар яуса, карны күрү бер зәвык. Кара жерден кар китсе, жерне күрү бер зәвык ди халык әйтемнәре. Һәр ел фасылның матурлыгын күрә белсәк иде. Баш калабыз Казанда кар яуы ихтимал. Температура -13 градус. Көн якын чыгыштан орташа тизлектә жел. Атмосфера басымы тирекмеш багынасының 763 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Көндезге сәгатьләрдә бераз магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллин идем. Күңелле ял көннәре телим сезгә. Исән-имин булыгыз.